Астанада мәңгілік ел Мұратматты Аламан айтысы аяқталды. Бас жүлде Балғынбек Имашевқа бұйырды. Бір қызығы, бұл айтыста ақындарға шектеу қойылған. Оны осы айтыстың басығасында жүрген Мырзатай Жолдасбековтің өзі халық алдына шығып мойындады. Ол аздай жыр додасы әділ қазылар мен көрерменнің айқай шуына ұласып кете жаздады. Олар неге бір-бірімен келісе алмады? Толығырақ әріптесім Ербол Мәндібек әңгімелейді. Еркебұлан Қайназаров пен Балғынбек Имашевтің бәсекесі тартысты өтті. Екеуі елдік мәселені айтудан аянып қалмады. Шешуші сәтте қазылар мен көрермен арасында келіспеушілік туындады. Көрерменнің ашуын туғызған Көпен Әмірбек, ашы шындықты айтқан Еркебұлан Қайназаровтың ұпайын кемітіп тастады. Жұрттың наразылығы басылмай, ақыры сөзге Мырзатай ақсақал араласты. Көпеннің дегені болмады. Көптің тілегімен Еркебұлан келесі кезең өтті. Осы айтысты Айбек Қалиевтің жанкүйерлері көп екені байқалды. Дегенмен бүгінгі заманның сүйінбайы атанған Айбек сахнаға тілін тістеп шыққан. Және Мырзатай Жолдасбеков халық алдына шығып Айбекке шектеу жасалғанын мойындады. Мен осы заманның сүйінбайы дедім Айбекті. Жасыратын жоқ. Біз кейде жасыратын жоқ. Ана жақтан, мына жақтан біреулерге ұнамаймын деп кейде Айбекке айтамыз. Ананы да айтпай қойшы, мынаны да айтпай. Айта кетейік, айтыскерлердің өнерін тамашалауға жоғары билік өкілдері атап айтқанда Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек, премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев және депутаттар келді. Бір қызығы, бұл айтыстың ақтық бәсекесіне қазылардың бағалауынсыз екі ақын өтіп кетті. Оның бірі Бегарыс Шойбеков тіпті жүлделі орынға ие болды. Тағы бір түсініксіз жағдай. Ақындардың көпшілігінің ұпайы тең болатын. Қазылар оларды бір-бірімен айтыстырған жоқ. Жеңімпаздарды өзара ақылдасып анықтай салды. Айтысқа вице-премьер келіп жатса, ел болып кетеміз ау толыққанда. Нұр Отан 3 килограмм алтын беріп, маған зекет уәжіп болып қалды. Осылайша бас жүлде Балғынбек Имашевқа бұйырып, алтын домбырамен 3 миллион теңге алды. Бірінші орынды Жандарбек Бұлғақов, екінші орынды Еркебұлан Қайназаров, Айнұр Тұрсынбаева мен Бегарыс Шойбеков үшінші орынға лайық деген шешім шығарылыпты. Мына сахнада ой пікірлер айтты. Енді жалпы біздің фракцияның депутаттары, Нұр Отанның бәрі басшылары келіп отыр. Бердібек ағамыз сол сәттен көп айтылған мағыналы ойлар шешіледі деп ойлаймын. Елдік мәселені айтқан ақындар өз ұсыныс тілектерін де ұмыт қалдырмады. Мысалы, Айнұр Тұрсынбаева Конгресс холдың атын Ақындар сарайы деп өзгертуді ұсынды. Ал Жүрсін Ерман айтыскер ақын Айбек Қалиевқа Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері атағын беру қажеттігін жеткізді. Осылайша жыр додасын тамашалауға келген жоғары билік өкілдері салмақты жүк арқалап қайтты. Ал аталған мәселелердің қашан шешім табатындығы алдағы уақыттың еншісінде. Ербол Мәндібек, Адай Әбділдин, СВ News.